Сәлем оқырман. Назым деген бұрынғы қатысушы болатын. Сержанмен жұптықта болған кезінде екінші рет тұрмысқа шыққан болатын, бірақ сол кезде күйеуінің суретін көрсетпеген еді. Ендігі бір оқиға болған көрінеді. Назым екеуі ажырасып кеткен бе? Сол ер адамның қарындасы Назымға жазған көрінеді. Екеуі бір-біріне жауап жазып, соның бәрін желіге шығарды. Қарындасы болса, кімнен туғаныңды да Құдай білсін. Ағамда әже білмейді. Ақ көңіл жуас адам ол саған қалай алданды, черт знает. Еркектен еркек қоймадың өзін. Назым болса оған былай жауабын берді. Аған жасы 40-қа келген дардай еркек. Ол мұны біліп жасады. Бұл тақырып көтерілгендіктен біз дінік жасаймыз. Қайсысын болсандар да ауыздарында байқап сөйлендер. Көз алдындағы нәрсені 2 жылдан бері білмей, кеше ғана білдік деп өтірік алжымай, өз ісін еркекше мойындап, жауап бере алмай мамасы мен қарындастарының артына тығылған. Ағаңның жауапсыздығына жалғыз қатынды кінәлағанша ағамен рас берес. Қарындасы болса ана қызына жақсы тәрбие бер лучше. Пусть не повторит судьбу своей матери. Мы тебя и твою дочь знать не знаем. Деп жазып жатыр. Боқтарын мен жасты құртты қызды. Қарғанбай жайларына жүріндер. Менің тағдарымның балаға қатысы жоқ. Өлек алсандар да сендердің қандарын. Өз сестренканды қарғап, Қарғанбай аузына ие бол. Фараны кашеде кетіп бара жатқан жерінен ұстап алып, зорлап туып алды деп ойлап отқандарға. Мені сөйлетпей ақ қойындаршы. По факту бәрін шығарсам көтер алмай қаларсындар. Бастысы қызым үшін бәрінің басын аштым. Кімнің кім екенін көрсетті. Осымен нүкте қойылсын. Енді қыздың әкесі жайлы сұрамауларыңызды өтінемін. Өмір алдыда қыздың еш кінәсі жоқ. Мойындай алмады. Қыздан бас тартты. Тема жабылсын осымен. Аллахтың берген үлкен сыйының бірі. Өмір жарқын, бақытты қыз болсын деп жай ғана қызыма жақсылық тілеңіздерші. Алла көптің тілегін қабыл етеді.